Қабырғазған. Әділбек Қаба. Ақсақал айтқан әңгіме желісімен. Моланың астынан аңырсыған дауыс естілді. Денесі діретті. Құлағын түре тың-тыңдап көріп, әлгі аңырсыған дауыс тағы естіді. Бұл не? Адам ба? Әлде мұның күмбезді паналаған аруақтары жақтырмай, мазасызданып жатыр ма? Бісміллә, амалсызбын ғой, енді басқа қайда барам, деді Құрманғазы күбірлеп. Сөйтті де, қабірстанда жатқан аруақтарға арнап бір дұға оқымақ болып жүресінен отыра бергені сол еді, манағы дауыс тағы шықты. Бұл жолы жақыннан және анығырақ естілді. Құрманғазы қорқыса да, өзі паналап отырған күмбезден сыртқа шығып, тағы құлақ тосып көрді. О, тоба! Ыңырсыған дыбыс күмбездің тура іргесіндегі топырағы кеппеген қабірден шығып жатыр. Өзі қорқып тұрған бұның денесі тітіркеніп, жүрегі аузына тығылды. Ойпыр-ай, бұл не өзі? Қабіршілер өлген адамды жерлеп 40 қадам ұзағанда мәңкір-нүңкір тергеуді бастайды дейтін молдалардың сөзі рас болғаны ма? Қанша қорқса да жас қабірге жақындап құлағын салды. Жер астынан құмыға жетіп жатқан шынымен-ақ адамның ыңырсыған дауысы сияқты. Түн түңілігін түсіріп, айнала жым-жырт болып ұйқыға кеткен сәтте дыбыстың күшейіп жететін әдеті. Ақымдағы дыбыс мәңкір нүңкірдің тергеуінен гөрі жанталасқан тірі адамның дауысына көбірек ұқсайтындай көрінді. Құрманғазының санасын жас қабір астындағы тірі адам болу мүмкін ғой деген ой билеп алды. Аршып алайын десе, өзі қашып пысып молыға түнеп жүргенде, мұның қабір қазып жатқан біреу-міреу көрсе, құтылмас бәлеге қалар анық. Исатай мен Махамбеттің көтерілісін қуаттаған күйлері бүлікші деп танылғалы, Ресей патшасының идаршылары мен орда сұлтандар ізіне түсіп алған. Түрмеден қашып шығып, туған жерден алысырақ кетпек ниетпен күндіз жортып, түнде моланы паналап салып келе жатқалы қанша күн. Енді мұның көр қазып жатқанның үстінен түссе, жұрт бейшешімін күтпей-ақ ат құйрығына байлап өлтіретін анық. О заманды бұ заман қабір қазғанды кім көрген? Жоқ, болмайды. Одан да күмбезге барып ештеңе көрмеген, ештеңе естімеген адамдай ұйқыға бас қояйын. Ертемен ары қарай жолға шығармын. Іштей осы ойға бекіп кері бұрыла беріп еді, көр түбінен ай деген дауыс тағы естілді. Құрманғазы бұл жолы тірі адамның дауысын естігеніне сенімдеді. Одан әрі ойланып жатпады. Бағанадан бергі үрей қорқыныш қолмен сылып тастағандай зымзия болып, жас топырақты қос қолдап қаза бастады. Жас қабірдің беткі топырағы жұмсақ болғанымен, астыңғы жағы тығызданып қалған екен. Сәлден соң жалаң қолдың шамасы жетпей, көбелері сөгіліп, қан көріне бастады. Қасиетті қара домбыраның пернелерінен әуезді күй төгетін салалы саусақтары қабір топырағын аршиды деп ойлаған ба? Қанша ауырсынса да, егер топырақ астындағы адам тірі болса, оның сағаты санаулы екенін, жанын аман алып қалу тек өз қолында екенін ойлаған сайын, одан әрі қимылын ширата түседі. Сәлден соң ол қара терге малшынған шекпенін шешіп, лақтырып жіберді. Сосын жан жағынан мына топырақты босатуға ыңғайлы бір нәрсе іздеді. Жұртқа құсап беліне қанжар тағып, қонышына кездік салып жүрсеш, бірінші рет қылыш орнына домбыра асынып жүргенінен налыды. Жан жағын қанша түртінектесе де, қою қараңғылықта жақын жерде еш нәрсе көзге түсе қоймады. Ай сәулесіне шағылып жылтыраған нәрсеге қолын созып еді, өзінің күміс ертоқымының басы екен. Осы сәтте көзі ертоқымның үстіне қарай қайырылып жатқан үзеңгіге түсті. Үзеңгінің кетпендей жалпақ темір табандығы топырақты жұмсартуға әжептәуір әл берері анық еді. Осылайша тоқтаусыз қимылдаған Құрманғазы көп ұзамай ақымға да жетті-ау. Қабірдің ақымын ашып қалғанда сапаба ішке сау етті де, әуелі іштегі адамның тұншыға тыныстаған естілді. Ізіналы екі дүние ортасындағы пақырдың жан ұшырған дауыс шықты. Құрманғазы кебіндеп оралған адамды ақымнан суырып, сыртқа алып шыққанда, ол терең тыныстап барып талықсып кетті. Оның өзінің шапанның үстіне жатқызып, қақ төбеге шыққан айдың сәулесімен өзі жаңа ғана құтқарған адамның бетіне үңіліп еді. О, тоба! Кебін ішінде жатқан адам емес, періште сияқты. Мына арудың сұлулығына анау аспандағы айдың өзі сұқтана сығалай қалыпты. Оның садақтай иілген қасы мен көмірдей қою қалың қара шашына, пісуі жеткен шиедей қып-қызыл томпақ ерініне ай түгілі мың-мыңдаған жұлдыздар да құмартып, пах неткен сұлу деп жарыса жымыңдасып тұрғандай еді. Бұл неткен көрікті жан?
Оны тірідей көміп тастағаны қалай? Мүмкін айықпас дертке шалдыққан бекен? Олай болғанда ұзақ ауырған адам азып, қу сүйектен терісіне ілініп қалмаушы ма еді? Бұл қыз аққудың балапандай үлбіреп жатыр. Тұлғасында мін жоқ. Жоқ әлде адам бейнесіне енген пері қызы ма? Перілер туралы естіген. Оларды осы өзіміз сияқты көшіп қонып жүретін көрінеді. Қарапайым адамдар көзіне көріне бермейді дейтін. Егер ұйықтап жатқанда оларды адамдар байқамай басып кетсе, ашуланып зиян жасайды деуші еді. Тіпті кейде олар адам бейнесіне еніп, тыныштығын бұзғандардан кек алады дегенді естігенім бар. Алайда бұл пері қызы болса, онда оны мұсылман дәстүрімен кебіндеп, қабір қазып, ақындап көмгені қалай? Періні көмгенде оны қайта тіріліп кетпеу үшін жүрек тұстан күміс қазықпен жерге қағып тастайды дейтін еді ғой. Не болса да бұл адам. Ешқандай да пері емес. Бірақ адам болса көрде қалай тіріліп кеткен, әлде тірідей көметіндей бір күнәсі болды ма екен? Алайда ата салтын бұзғандарға бұл қазақ қанша қатал қарағанымен, адамды тірідей көму деген жеті атасында жоқ нәрсе. Не де болса, мұнда бір сыр бар. Қарағым, сен кімсің? Мен жолаушымын, еш зияным жоқ. Қорықпа, деп оны оятпақ болып еді, есін жинай қоймады. Тірі, бірақ ес-түссіз. Түн салқын тарта бастады. Оймен арпалыста жүріп, Құрманғазы қызды шапанына ораған күйі мазар ішіне кіргізді. Қыз әлі есін жияр емес. Бір алаңсыз қалың ұйқыға кеткендей. Ер тоқымын басына жастап жатқызып қойып, өзі сырттан құрғақ қамыс, бір құшақ жыңғыл сындырып әкелді. Сосын астына құрғақ қамыс, үстіне сыңғырлаған кебу жыңғыл салып, қамысты шақпағымен тұтатып еді, бықсып барып, сәл үрлеп жібергенде лап ете қалды. От деген жарықтық адамның жанына да жылу беретін бір сиқыр ғой. Мазар ішіне де әжептеуір жарық беріп, алаңсыз ұйықтап жатқан белгісіз сұлудың кескіні анығырақ көріне бастады. Япыр-ай, мұндайда ғажап болады екен-ау. Енді мына қызды қайда апарам? Жақын маңда бұл қыздың ауылы бар анық, бірақ оларға не дейім? Қыздарыңызды көрден қазып алдым дейім бе? Ауылға бас сұғар болсам, ізіме түскен бөкей ұрпақтарымен түрмеден қашып шыққалы артыма қуғын салған орыс жендеттері ертең-ақ ұстап алып, ит жеккенге айдатар анық. Не істесем екен? Бұл да біреудің қызы ғой. Қасіретті қазадан анасының жүрегі қарсы айырылып жатқан болар. Өзінің де анасы есіне түсті. Қайран шешем, саған да қасірет шектірдім-ау, сен қасымда болғаныңда бір жолын көрсетер медің. Құрманғазы жылт-жылт етіп қоздана жанған отқа жанарын қадап, қолына домбырасын алып, баяулап, қайран шешем күйін шерткені сол еді, сағыныш бұған жан дүниесі алай-дүлей болып, көзі жасқа толды. Домбырасын бауырына қыса түсіп, ішкі қасіретін төге берді. Күй ұйқыдағы дүниені бесіктегі баладай тербетіп, домбыра үнін үзіп жұлқып әкетіп жатқан сырттағы желдің тамағына өксік боп тығылып барып тоқтағанда, Құрманғазының көзі қызға түсіп еді. О, тоба! Ес-түссіз жатқан қыздың көздерінен жас алты тарам болып ағып, мөлдір тамшылар тырс-тырс тамып жатыр екен. Қалқамай, сен де бір шерлі жан болдың ғой шамасы. Жанарыңды жас шуып, құсаланып жатқанына қарағанда, сенің де жүрегіңде атан түйе көтермес жүк жатқаны да. Менің де жаным құсалы. Ресей патшасы жайықталып, жерді тарылтып, құлқыны кеңіген сайын Жәңгір хан халыққа салықты өсірмесе, халық қысылмаса, Исатайдай Бекзат би мен Махамбеттей хас батырым найза өңгіріп, қылыш асынып, жауызды ірмет. Қайран ерлерім-ай! Ой құшағына енген Құрманғазы маздай жанған оттың жылуына маужырап, көзі ілініп, мынау опасыз жалғаннан жаны тәнін тастай қашып, бір сәтке түс әлеміне еніп бара жатты. Түсінде дауылпаз ақын, дәулескер күйші Махамбет батыр күй шертіп отыр екен қасында. Жан дүниесінің тебіренгені сондай, бұның бетін өз еркінен тыс жас шуып, батырмай, елдің ендігі күйі не болмақ, жердің күйі не болмақ дейді бұл. Махамбет үн-түнсіз орнынан тұрады да, домбыраны бұған ұсына беріп, кеудесін тіктеп, қақа қулап шақырмай, қанды көбік түкірмей, бұзбай құлан пісірмей, мұз үстіне от шақпай, қу найзаға сүйеніп, нұр далада зар қақпай, жалғыз жүріп ат бақпай, қабағыма қарсы сүйем мұз қатпай, қапыда қалған қасқамын, қақ жүректен найза түйретпей, жалғыз қалдым адасып қалған үйректей.
Қарағай шаптым шандоздап, қарағай шаптым шандоздап. Хан қарасын жоям деп, жолбарысша жорттым. Етіне құлан тоям деп, қыран құстың баласы ұшса келмес ұяға. Асыл ердің баласы жауды көрсе шыдамай, көзін салар қияға. Ермін деген жігітті кеңшілікте сынама, келмейтұғын нәрсеге жаныңды қинап жылама, ер қабыланын жөнелтіп елсізде аңырап қалған шақ. Біздерден ақыл сұрама деп артына 5 қаруын асынған қолын ертіп аттанып кетеді. Батырдан бұлда қалғысы келмей, батырым мені де ала кет, қайда бағыт алдың, досың кім, жауың кім деп сұрап жатыр екен. Батыр сәл бөгеліп, ағайынды атыстырған, аталасты шабыстырған, дос болып көрінетін жауың бар. Дос болсаң жаныңда айбалтаң болсын, ұмытатын заман келер. Жау жеріңді тарылтып, жыландай жылжып келет. Ендік ісім солармен болады деп ұзай береді. Егеулі найза қолға алмай, еңку жер шалмай, ерлердің ісі бітер ме дейтін есіл ердің артынан жетпек болып ұмтыла беріп оянып кеткен сол, сұмдығай, шашы жайылып кеткен, көзі оттай жанған кешегі аруақ қыз бұның бетіне төніп келе жатыр екен. Ей, пендем, сен кімсің? Адамсың бе, періштесің бе? Қыздың дауысы күмбездің ішінде жаңғырып жетті ме? Әлде кешегі үрейге толы түннен қалжыраған ба? Құрманғазыға оның жіп-жіңішке дауысы алыстан жетіп жатқан сыбызғының үнінде естілді. Әлде болса түсіме, өңіме ажырата алар емес. Бала күннен бері көзі ілінсе болды, басқа бір әлемге еніп кететін. Түспе әлде өңіме белгісіз, кейде ажырата да алмай қалатын. Жұмаққа бергісіз әлгі ғаламның кереметтігі сондай, сол әлемнен қайтқысы, оянғысы келмейтін. Әсіресе анау тұп-тұнық көк аспан астындағы жасыл желек орманның самал жел тербеткен шуылы, көз жауын алған гүлдерге қонған араның ызыңы, бейғам жайылған маралдың баласыңыз деген даусы, құйқылжыта ән салған құстар үні, осының бәрі қосыла келе құлағына бір күмбірлеген күй болып келетін. Әлгі күй бүкіл даланы тербетіп жатқандай көрінетін. Оянғысы келмейтін де содан. Ояна келе көзін жұмып, әлгі күйді қайта-қайта жан дүниесінің нәзік пернелері арқылы өткізер еді. Содан соң енді сәл кешіксе, қымбат қазынасынан айырылып қалардай ұшып тұрып домбырасына жабысатын. Бүгінде мынау құлағына келіп жатқан нәзік үн сол жұмбақ саз болар. Өңім бе, әлде түсім бе? Ол көзін қайта жұмды. Сыртта кеше алысқа ұзап кетпесін деп өзі арқандап қойған аты кісінеді. Сол сәтте барып өзінің түндегі көр қазып жатқан кезі ойына сақ ете қалды. Сонда мына қыз қара табанынан төбе құйқасына дейін дір ете қалды. Басын тез жұлып алған Құрманғазы қапелімде аузына сөз түспей, сен кім дей беріп еді, көрден шыққан қызға тіл бітті. Ағекем, шошытып алдым ба? Ғафу етіңіз, құтқарушымның кім екенін жақынырақ көрейінші деп едім. Қаракөлеңке мола ішінде ұйқы құшағында жатқан жігіттің кім екенін білгісі келіп, бетіне үңіле қарап тұрған қыздың өзі де шошып кетті. Бұның есін жия алмай отырғанын байқады, білем, сәл кейінірек барып тұрды. Құрманғазы көз алдында тұрған сұлбаның пері немесе аруақ емес, адам екеніне көз жеткізгісі келіп, бас аяғын шолып шықты. Кешегі кебін ішінде жатқанында байқамапты, сұңғақ бойлы екен. Иығына төгілген ұзын қара шаштары тобығын жауып тұр. Көздері мөлдіріп, қатері күткен құралайдай үркектеп тұр. Бұл ұйықтап жатқанда кебінін шешіп, үстіне мұның шапанын киіп, белін шарт буып алыпты. Жалаң аяқ. Сен кімсің? Өң мен түстің арасындағыдай бір түсініп болмайтын күйде тұрған Құрманғазының өзі көрден қазып алған қызға қойған алғашқы сұрағы осы болды. Менің ныспым Алқа. Алқа? Неге таң қалдыңыз? Мен туралы естіп педіңіз? Жоқ, менің анамның есімі Алқа. Құдай анаңызға ұзақ ғұмыр берсін. Сіз болмағанда мен ендігі ана дүниенің адамы едім. Тәңірінің құдіретіне шек жоқ, шырағым сөнбегені, нәсібім таусылмағаны ғой, шүкір, жасағанға мыңда бір шүкір. Қыз жылап жіберді, мазардың қабырғасына арқасын сүйеп отыра кетті. Бейне бір ұзақ жыл тартқан қасіреттен күш қуатынан айырылып, шарасыз күйге түскен жандай етті. Бетін басып өксіп жылағанда екі иығы селкілдеп, манағы масатыдай құлпырып, көз тартқан сұлу бір уыс болып бүрсе қалғандай. Есін әрең жинағанда мына қыз тағы талықсып кетеме деп қорыққан Құрманғазы атып тұрып, қыздың қасына қалай барған, оны екі иығынан ұстап кеудесіне басқан өзі де білмей қалды.
Қыз тағы бір сәт ішінде қайнап жатқан қасіретін көз жасымен ақтары еңіреп жылап жіберді де жылан шағып алғандай жиырыла қалды. Мұны кеудесінен жеңіл ғана итеріп, тез тұрып далаға шығып кетті. Бұл уақытта таң атып, күн көтеріле бастап еді. Қыз соңынан ілесе шыққан Құрманғазының бозала таңнан жолға шығуын керектігі есіне түсті. Бұл маңда кідіруіне болмайды. Түрмеден қашқалы ізіне түсіп келе жатқан орыс патшасының жасауылдары ұстап әкетуі бек мүмкін. Онда мына қызды қайтпек? Далаға тастап кете ме? Аңқұсқа жем қылып тастап кетер болса, онда кеше оны несіне құтқарды? Алайда оны осы жерге әкеліп жерлегеніне қарағанда, ауылы жақын қонған болар. Қыз өзі тауып барар ауылын. Осы ойға бекінген Құрманғазы алқарагерді алып келіп ерттей бастады. Ат ерттеп жатып кешегі өзі шешіп алып жер қазған үзеңгісі есіне түсті. Қабір басында қалыпты. Үзеңгісін алып жатып, түндегі көр қазғандағы жанталасы есіне түсті. Қолына қарап еді, көбелері сөгіліп, қан қатып қалған екен. Көр түбіне үңілді, әжептәуір терең. Осының бәрін өз қолымен қазғанына өз сенбей тұр. Арғы жағында мына қыз жатқан көр ақым өңірейеді. Бейне бір арғы жағынан арбоқтар атып шығып, жағасынан алардай. Осы кезде барып, мына қызды тірідей көмуге не себеп болды екен деген ой келді. Сұрағысы келген, бірақ бат-бат. Тағы жылап еңіреп есін алар, оның үстіне оны білудің бұған керегіне. Ерге үзеңгіні қайта тағып жатып, мұның әрекетін сырттан бақылап үнсіз отырған алқаға бұрылып қарап еді, аяп кетті. Бірақ қолынан не келеді? Ауылын алып барса, берісі Жәңгірге хан мен Баймағамбет сұлтанға, арысы орыс қатын патшаның ояз губернаторларына жарамсақтануды мансап көретін болыстар ертең-ақ байлап матап берер. Одан да ертерек жолға шығып, мына жерден ұзап кеткені жақсы. Осы оймен Құрманғазы қыздың басына таяп сөз бастады. Мені де Құдай айдап келген болар, қанғалақтатып. Біреуді ажалдан арашалап қаларым деген ойым болмап еді. Құдайсыз құмырсқаның аяғы сынбайды екен, көрер жарығың бар екен. Ауылың жақын жерде болса тауып барасың. Мен бір ұшарымды жел, қонарымды сай білген жолаушымын. Жолға шығуым керек, хош есен бол. Онда неге қазып алдыңыз? Мені өлтіріп, қайта көміп кеттіңіз. Неге олай дейсің, қалқам? Жақсы сөз жарымырыс, анау дүниенің табалдырығынан қайтқан жоқсың ба? Мен қазір осы қалпыммен ауылға барсам, мені таспен атып өлтіреді бәрібір. Неге? Баласының тірі қалғанына қуанбайтын адам болушы ма еді? Жоқ, қуана қоймас. Қуанбайтынның екі себебі бар. Біріншісі, мен сіз ойлағандай жай етпен теріден жаралған адамның бірі ғана емеспін. Мені тірі кезімде көргендердің зәре-құты қалмайды. О дүниеден оралғанымды көрсе, мені таспен атқылап өлтіреді. Екіншісі, дәл мен сияқты көрге арулап көмген қызы тіріліп, қайта оралғанда оның тағдыры не болғанын білем. Ол бір сұмдық оқиға. Біздің қоныста Байжұма деген орта шаруалы күйші кісі бар еді. Естуімше ата бабасынан келе жатқан күйшілер екен. Аты асқақтап шықпаса да, осы маңайдағы аталас рулар жақсы білген көрінеді. Сол Байжұма қарияның өзі қайтқаннан кейін артында қалған екі ұлы мен екі қызының ешбір қолына домбыра ала қоймайды. Құдіретті қара домбыраның өз киесі бар ғой, керегеде ілулі тұрған домбыраның пернелері кейде өз-өзінен қозғалып, күй тартылғандай болып күмбірлеген үн шығады екен. Соны көріп естіп жүрсе де, ұрпақтарының бірде-бірі қасиетті қара домбыраны қолға алмаған соң ба, шаруалары кері кетіп, кедейленіп, оларға ауру сырқау әуес болды. Балалары ылғи бір ақ сақалды қария үнемі ең кіші қызға аян беріп, домбыраны қолға ал дей береді дейді екен. Бірақ еркелі өскен кенже қыз мойынсына қоймапты. Бір күні апақ-сапақты тезек тере шыққан қыздың алдынан бір қария кездескен көрінеді. Кешқұрым мал қарап жүрген ауылдың ақсақалдарын бірі болар деп қасына барып бетіне үңілсе, аппақ киімді қарттың басында бір шөкі ет жоқ, үңірейген қу сүйек қана екен. Қорыққаннан тұра қашпақ болған жерінде қария оны көз ілеспес жылдамдықпен қуып жетіп, алқымынан алып қылғындыра бастапты. Қыз жан ұшырып тұншығып бара жатқанда қараса сұмдық-ай. Әлгі аруақ домбыраны қолға ал дедім ғой, деп кеңірдегін суырып алыпты. Қыз енді даланы басына көтеріп шыңғырып жатып талып құлайды. Бір кездерде есін жинаса, айдалада жалғыз өз жатыр екен. Баяғы қария ғайып болған. Есін жиған бойда әлгі қарияның кеңірдегін жұлып алғаны есіне түсіп, тамағын сипаласы ештеңе болмаған. Тіпті қан шыққанда жер жоқ, бірақ тамағы ауырсынып қалыпты.
жандал басалап үйіне жүгіреді. Келген бетте көрген білгенін айтқан екен. Ауылдың үлкендері аруақ домбырасы иесіз қалғанға қапаланып жатқан ғой, айтқанын орында десе, жастар жағы екі кештің арасында сені жын қағып сайтан соққан болар. Бақсыға барып жыныңды шығартпасаң, құлан сияқты дербіш болып ел кезіп кетерсің деп келеке кетіпті. Құлан дербіш дегені кезінде керемет күйші болған. Бірақ неге екен белгісіз, қарға бақсының алдынан өткеннен кейін домбырасын тасқа шағып ел кезіп кеткен кісі еді. Ақыры ағайын туыс ойласа келе қызды қарға бақсыға апарып оқытпақ болып шешеді. Өйткені ертесі күні қыздың мойны күп болып ісіп кетіп еді. Бұл маңайда жын соққан, пері қаққанның бәрін оқитын сол бақсы ғана. Бақсы бөлек үй тіккізіп қойып, қызды 40 күн оқиды. Қараңғылап тастаған үйден шығармайды. Кейін қыз айтатын көрінеді: бақсы, домбыраны қолға алма, ол шайтанның азғыру үшін жасаған құрал деп күні бойы дұға оқып мені дуалайды. Ал түнімен әлгі аруақ домбыраны ал дедім ғой деп маза бермейді, қылғындырады деп. Аруақтың қысымы басым болған түні ертемен бақсыға мен домбыраны таңдадым десе, қарға бақсы сені сайтан азғырып жатыр деп суға салынған жас шыбықпен алақанынан ұрып жазалайды екен. 40 күнге таяғанда ақыры қыздың өзі жындануға шақ қалып, өлі аруақ маған ештеңе істей қоймас, тірі бақсының таяғынан құтылайын деп енді қолыма домбыра алмайын деген уәдесін беріпті. Қарға бақсы қыздарыңды құлантаза айықтырдым, енді домбырадан аулақ жүрсе ештеңе болмайды деп оны туыстарының қолына салды. Содан ол қайта оралған бойда әңгіме осы тұсқа келгенде Құрманғазы орнынан атып тұрды. Тоқта, тез мазарға кір. Мазарға неге? Жылдам. Алқа одан әрі сұрақ қоймастан тез-тез басып мазардың ішіне енді. Құрманғазы да алқагерді жетектеп мазар ішіне кіргізді. Жылқы көрсе кісінейін жарықтықтың мінезін білетін бұл сәйгүлігін қыл арқанмен ноқталай мұрындықтап тастады. Осы күмбездің есік жағына барып сыртты барлап тұрды. Аяқ астынан осынша әбігерленіп кеткен бұған таңдан қарап тұрған алқа шыдамады. Білем, біреуден қашып жүрсіз бе деп сұрады. Иә, айттым ғой, мен жолаушымын. Маған ен далада бейсауыт адамдардың көзіне түсудің қажеті жоқ. Жолаушы біткеннің бәрі адамнан қашып модаға тығылмайды. Әлде адам өлтірген қашқынсыз ба? Жоқ, айналайын. Кісі қанын мойныма жүктемедім, бірақ қашып жүргенім рас. Біреуді байқап қалдыңыз ба? Анау тұстан 4-5 салт атты осылай қарай беттеп келеді. Кімнен қашып жүрсіз? Менің соңыма түскендердің кім екенін мен айтпай-ақ қояйын, сен естімей-ақ қой. Жаның аман қалған екен, соны байғазылап қонысыңа қайт. Мен сізге өзіңізбен бірге ала кеттер едім, бірақ жоқ қалқам. Мен ер азығы мен бөр азығы жолда деп ел қонған жерді 2 шақырымнан айнала қашып жүрген адаммын. Мына алқагер екеуміздің мұңымыз бір. Сені де сергелденге сала алмаспын. Құрманғазы күмбездің есігінен сығалап еді, манағы салт атты 5 моланың маңынан өтіп бара жатыр екен. Кенет біреу шалт бұрылып бейітке қарай тартты. Шамасы бейітті қарап келуге жіберген болар деп топшылады Құрманғазы. Бітті деген осы. Қазір мына сұлтанның жігіттері мұны қыл арқанмен байлап әкететін болды-ау. Ат үстінде бір жағына қисая мінген біреу далбақтап шауып келе жатыр. Құрманғазы алқагердің татпасын тартып, ал жануарым, ендігі үміт сөнді деп кекленен сипап қойды. Анау келе жатқан адам мұны байқаса, қасындағылары жеткенше алқарагерге қарғып мініп құстай ұшпақ. Қазірге алқарагерге құйысқан тістер жануар әлі туған жоқ. Анау далбақтап шапқан бойы қалың моланың қасына таяй бере тізгін тартты. Көрініп тұр, әлі желігінен арыла қоймаған бозбала сияқты аналар мұны барып кел, шауып келге қатарына қосып алса керек. Молаға 10 шақты қадам қалғанда кілт тоқтап, жан жағына мойнын созып қарады. Мола арасына кіруге жүрексініп тұрған сияқты. Бұл маңайды мола ішінен шыға келетін аруақтар мен малғұндар туралы әңгімелер көп айтылады. Содан ба адамдар моладан алшақ жүреді. Құрманғазы сияқты жанкешті қашқындар болмаса, молада қону дегенге ешкімнің тәуекелі жетпейді. Мұның түнге қарай молаға түнейтіні де осыдан. Жаңағы неме тағы біраз кідірді, атын кері бұрып далақтап шаба жөнелді. Ия аруақтар, пана болдыңдар, Құдайға тәуба деді Құрманғазы, қысылғанда шып-шып терлеген маңдайын сүртіп жатып. Қуғыншылар ұзаңқырап кеткеннен кейін бұлар сыртқа шықты. Алқарагердің ауыздығын алып, тартпасын босатып, ұзын шылбырға, арқа шылбырға арқан жалғап, жайыла тұрсын деген Құрманғазы кешеден бері нәр татпағаны есіне түсті.
Қоржынын алып келіп, ішіндегі жол бойында талғажау етіп келе жатқан құрт ірімшік, тары мен қатқан нанды алып шықты. Торсықтағы суды шығарғаны сол екен, алқа орнынан ұшып тұрды, кілт тоқтай қалды. Сұрауға ұялып тұрған сияқты. Бірақ ана дүниеге барып келген қыздың ерні кебірсіп, шөлден қаталап тұрғаны анық еді. Мұны байқаған Құрманғазы торсықты ұсынып, су ішесің бе деп айтып үлгергенше, қыз қолындағы торсықты жұлып алып, төгіп шашып сіміре бастады. Серкенің терісінен тігілген торсықтың бүйрегін кәдімгідей солдырып барып, тоқтаған қыз торсықты мұның қолына ұстатты да, қарным қатты ашыпты деді, бір кесек ірімшікті аузына тығып жатып. Құрманғазы қатқан наннан бір-екі үзіп салғанша, қыз құрт пен ірімшіктің қоқымын ғана қалдырды. Сосын кілт тоқтай қалып, айып етпеңіз аға, қанша күн бұрын тамақ ішкенім есімде жоқ деді. Сосын өзінің мына қабірге көмілерден бұрынғы өмірі есіне түсті ме, мұңайып томсырая қалды. Сәлден соң ақ жауын алдындағы аспандай көзі жасқа толып тұрды да, төгіп жіберді. Бірақ ләм-мим деп дауыс та шығармады, таңертеңгідей еңіремеді. Тек қара көзінен мөлдір жас төгіліп жатты. Бір өлі үнсіздік жайлады араны. Бір уақытта қыз ештеңе болмағандай орнынан ұшып тұрып, көз жасын алақанымен сүртіп, бұған күлімсірей қарады. Ағеке, сізді де бір құдай айдап келген болар, мен бейбақты құтқарсын деп. Сый қылсаң сыпыра қыл деген, сіз мені қонысқа алып барыңыз. Жоқ, олай болмайды. Ауылың қай жерде екенін айт, мен жақындатып қояйын. Бірақ ауыл жұртына көріне алмаспын. Егер сіз апарып салмасаңыз, ана қыздың кебін мен де кешетін болам. Оған не болып еді? Не болсын, баған айтқанымдай ол қарға бақсыны алдап қонысқа қайтты. Келген соң түнде аруақ қысқан кезде қолына домбыра алып күй шертеді екен. Ол күй шерткен кезде киіз үйдің шаңырағы шайқалып, жабығы желпілдеп тұрушы еді дейді. Оның шертетіні бұрын ешкім естімеген, адамды баурап алатын ғажап тылсым күйлер еді дейді жұрт. Содан бұл әңгіме біреуден біреуге жетіп, ақыры қарға бақсы да естиді. Бір күні түн қараңғысында қыз күңіренте күй шертіп жатқанда, киіз үйдің сүйегі шықырлап, түңілігі желпілдеп жатқан тылсымды көрген бақсы кіріп келсе, о тоба! Үйдің ішінде шашын жайып жіберген қыз бүкіл дүниені ұмытып, боздатып күй шертіп отыр да, айналасындағы заттардың бәрі жан біткендей қозғалып тұр екен. Мұны көрген бақсы, сайтанмен шатасып мақұлықтардың құралымен азғындап жатсың деп, домбырасын жұлып алып, табалдырыққа бір ұрғанда тас талқан шығады. Бірақ Құдайдың құдіреті домбыраны табалдырыққа ұрғанда кәдімгі жас баланың жылағаны сияқты дыбыс шыққан көрінеді. Бақсы кете салысымен қыз зар еңіреп жүріп, шашылып қалған домбырасын бір жаңқасына дейін қалдырмастан жинап, кенеп дорбаға салып, кереге басына іліп қояды. Бір ғажабы сол күннен бастап қызды аруақта мазалауын қойыпты. Сол домбырасын қолға алмаған күннен бастап қыздың жағдайы нашарлай берді. Қарға бақсы қанша әрекеттенгенмен түк шықпады. Қыздың тамағы баяғы түнде аруақ қылғыннан кейінгідей көп болып ісіп кетті. Бірер аптада тамағының бір тамшы суды өтпей тынысы тарылды. Сандырақтап, домбырам қайда, домбырам дей беретін көрінеді. Бір күні мені шақыртыпты. Мен ол кезде 15-тедім. Домбырасын ала келсін депті. Әкем осы маңдағы ең дәулетті адам. Баяғыда бір аға шеңберіне бір ту бие беріп домбыра жасатып беріп еді. Дәулескер күйші шеркештен сабақ алдырып біршама күй үйренген. Шеркеш күйшінің алдын көрген екенсің ғой, деді Құрманғазы. Иә, ол кісіні әкем адам аттандырып арнайы алғызып, біздің қоныста біршама уақыт құрметті қонақ болған еді. Мен ол кісіні бір-ақ рет көрдім. Домбыраңызды арқалап жүргеніңізге қарағанда, сізде құралақан емес сияқтысыз ғой. Менің осы қара домбырамен Ақтангерден басқа жолдасым жоқ. Әлгі қыз өлім аузында жатыр деген соң бардым. Киіз үйді қанаңғалап тастапты. Түңілік ашылмаған, мынау өмірден баз кешіп жарық дүниені көргісі келмейтін адамға көбірек ұқсаттым. Баяғы аппақ әдемі жүзі солғын тартып, көзі бақырайып кеткен. Кеңірдек тұсы ісініп, енді болмаса жарылып кетердей тырсылдап тұр. Менің кіргенімді көріп, аммен қасына шақырды. Дауысы мүлде шықпай қалған. Жақынырақ отырып ем, естілер-естілмес сыбырмен, алқа сіңілім, анау кереге басындағы кенеп дорбаны әперші деді. Дорба ішінен сынған домбыраның мойны сорайып шығып тұр еді. Ел айтып жүрген сынған домбыра осы екенін түсіндім. Дорбаны қызға ұсынып ем, ол ишарамен сенде болсын дегенді білдірді.
Сосын сыбырмен: алқайын алайын, сіңілім, мен арманда кетіп барам. Олай бұлай болып кетсем, Дүрия әпкемнің көзі деп қарай жүрерсің. Бірақ бұған жай бір дорба ағаш деп қарама, оның өзінің киесі бар деп тыныс ала алмай тоқтап қалды. Ол қыздың аты Дүрия екен, бірінші рет естідім. Сәл тыныстаған соң ол: алқа сіңілім, бір күй тартшы деді. Мен домбырамды қолға алып Шеркештің күйін шерттім. Тағы сұрады, тағы шерттім. Ол екі көзге ерік беріп, күйге бар жан дүниесімен беріле тыңдап жатты. Бір сәтте әнтек басын көтере беріп сылқ ете қалды. Бұрын ондайды көрмегендіктен бе, дене бойым дірілдеп орнымнан әрең тұрдым. Сыртқа шығып ағайын туыстарын шақырдым. Олар тәуіп талдырды. Біраздан кейін қыздың жеңгесінің жоқтау айтқан дауыс шықты. Сөйтсем, ол жан тапсырған екен. Мен үйге қайттым. Ебіл-дебілім шығып жылап келем. Байғұсай не қызық көрді мына жалғаннан. Әкесінен, анасынан айырылды. Ағалары ауру сырқау, сіңірлеріне ілініп жүрген. Осынша азап тартатындай не жазықтары бар еді? Кінәсі тұқымынан әке домбырасына ие болатын ұрпақ шықпағаны ма? Неге азабын балалары тарту керек еді? Үйге келе салысымен әкем айттым. Әкем дереу қызметшілерді шақырып, адамы қаза болған үйге қонақасыға соятын мал мен қажетін жеткізіңдер деп бұйырды. Күн ыстық болғандықтан Дүрияның мәйітін ұзақ ұстамады. Келесі күні ертемен ауылдың үлкен кішісі жаназаға жиналды. Жаста болса басынан кешкен азабы көп болды ма, аты ел аузына іліккен Дүрияға адам көп жиналды. Жұрт құлан дербіш секілді бұл қыздың да обалына қарға бақсы қалды десті. Бірақ сыртынан жан ашығанымен мәйітті жууға түсетін адам шығуы қиын болды. Өз жеңгесі аяғы ауыр болғандықтан оған мәйітке түсуге болмайды. Басқа алыс жақын туыстар мен көрші қолаң бірі бұл қыздың жын ба пері ме иесі бар. Бірдеңесі ауысып қонып, ертең дауасыз дертке қалармыз деп қашқақтапты. Ал енді біреулері мойыны білеудей болып ісіп кетіпті дейді, іштен шыққан жара көрінеді деп жұқпалы дерттен сақсынады. Ақыры сүйекке екі туып бір қалған, жақыны болмаса да жамағайын болып келетін Қоңқай қисықтың әйелі Зүбада мен Қали ұрының әйелі Қылый қайнар түседі. Екеуі сүйекті жуып, жақындарынан бір-екі кемпір мәйітті аударысып төңкерісіп қасында болыпты. Сүйек жуылған соң оны кебіндеп жатқанда осы ауылдың жөнбілері Бейсенбі Кейуана анасы марқұм осы кенже қызына ұзатқанда тағамын деп ырымдап, 12 ата байұлына аты жайылған нағашы атасы Құндақбайға күмістен алқа, сырға, шолпы, білезік, сақина соқтырған екен. Енді көрмейсің бе, анасы да жоқ, өзіне де бұйырмады. Арнайы жасалған бұйым ғой, оның үстіне бұл өзі бір қасиетті қыз болды. Басқа біреу таққанмен жақсылық әкеле қоймас. Сол бұйымдарын өзіне тағып бірге жерлейік. Ең болмаса ана дүниеде жарқырап жүрсін депті. Қолынан ауызы бұрын жүретін Қылый қайнар дәуене ау, өлген адамға оның керегіне, одан да сауабы тисін деп мына сүйекке түскен біз сияқтыларға таратып бере салмай ма деп сүйреңдей бастаған екен. Қоныстағылар дәуене атап кеткен Бейсенбі Кейуана оған: ей Қылый неме, сен ана ұры байыңның тапқанына ие бол, өлгеннің боқшасынан пайда көрейін деп пең деп тыйып тастапты. Күнтөбеден аунамай тұрғанда Дүрияның жамбасын жерге тигізді. Байжұма күйшінің атадан балаға жалғасып келе жатқан күйшілік осымен тоқтады. Киелі домбыраның ешкім білмейтін құпиясын өзімен бірге ала кетті. Мен сол күні ұзақ жыладым. Көз алдымнан Дүрияның өмірден өтер шақтағы аянышты бейнесі кетпей қойды. Елдің бәрінің әңгімесі әруақ соққан күйші Дүрияның оқыс өлімі еді. Біреулер әттеген-ай жапшас бала еді, обал болды десе, біреулер бұл домбыра ұстағанның бәрін сайтан айналдырды деген рас қой деймін. Байқасаң қу ағашты құшақтап алып, көздерін шарт жұмып, жынды болып қалғандай шайқалып отырады. Домбыра дегенді өзі кім ойлап тапты екен? Шынында да Құдай жаратты ма екен, жоқ сайтанның аздырушы құрал ма екен? Қарға бақсы да бекер адам емес қой десіп жатты. Әншейіндік аузы жабылмайтын Қылый қайнарға тіптен жақсы болды. Ол өзі болып адам санатына саналып, сүйек жуғанға түскені осы болған соң, ауыл үйдің арасында жолында кездесе кеткенді тоқтатып алып тұрып, көрген білген дым қоймай әңгімелеумен болды. Қылый қайнардың әңгімесі күндіз ұйықтап, түнде жортатын байы ұры Қалидың сайтан оятты. Ойпыр-ай, қатынның айтқаны рас болса, ана өлген қызбен бірге көмген әжептеуір қазына ғой.
қалай көзі қиып жерге көме салады екен ай, осы, деп дәл өзінің байлығын қоса көмгендей мазасы кетеді. Ақыры тілі ұзын қатынына жымын білдірместен көршісі қисық қоңқайға келіп өлген адам өлді. Оған енді ол күмістің түкке керегі жоқ. Біз сияқты кедейге ол кәдімгідей дәулет қой. Жүр барып қазып алайық дегенді айтады. Анау ат тонын ала қашады. Бірақ кәззап Қали бір кезде өзімен бірге мұны ұрлыққа ертіп барған екен. Қоңқайдың тақымына басып жүрген күреңі мен биыл құлындаған боз биесі екеуі барымталап келген жылқы болса керек. Енді бұл қоңқайға есіне малын сенің ұрлағаныңды айтып, үстінен түсірем, қорқытып көндіреді. Екеуі түнделетіп молаға келеді. Айнала тым-тырыс. Жүрегі лүпілдеп, аузынан шығып кетердей қорқса да, өлі аруақтан гөрі тірі кәззап Қалидың мысы басқан. Қоңқай бір жағынан көз алдына ат басындай күмісті елестеткен Қали бір жағынан шығып, жас қабірді қазып, ақымға да жетеді. Мен ақымға түсіп, күмісті алып шығам. Сен майшам мен жарық түсір дейді Қали ұры. Қоңқай өздері әдейі ала шыққан мал майына шыланған мақтаны шиыршықтап, шақпақпен тұтатып, үңірейген ақым ішіне жарық түсіреді. Осы уақытта қалың мола ішінен деген дауыс естіледі. Екеуі тына қалып, құлақ түрсі бірдеңенің сыбдыры естіледі. Бұл не дыбыс деп сұрайды Қали ақым ішінен. Білмеймін, бір сұмдық дауыс шықты дейді Қоңқа қалтырап. Демдерін ішіне тартып тыңдаса, бір аппақ пәлекет көрге қарай жақындап келе жатыр. Бір аппақ бірдеңе осылай қарай келе жатыр деді Қоңқа ақымдағы Қалиға сыбырлап. Енді қайттық. Өшір шамды дейді Қали. Енді болмаса тұра қашқалы тұрған қорқақ Қоңқай шамды өшіріп жатып. Айттым ғой, бұл қыз бекер емес, құритын болдық деп бұға қалады. Қорықпа, ақырын сығалап қараш не екен. Жоқ, қарай алмайым. Езнемей өлген адам тірі адамды жемейді, қара дейім деп зекейді Қали. Қоңқай көрден басын қалтитып қарай берген сол еді, әлгі пәле тағы да деп дауыс шығарды. Қараса, табыннан адасып қалған моланың арасында жүрген сиыр екен. Атаңа нәлет, сасық, мынау сиыр ғой, дейді Қоңқай дауысы дірілдеп. Сен де бір майшамды қайта жақ енді, жарық түсір дейді мола ішіндегі Қали бұған кіжініп. Қали, шам жаға алмайым дейді Қоңқа кінәлі мүләйім үнмен. Не болды тағы? Шақпақты түсіріп алдым. Жет атаңның аузын епсіз неме? Жарайды, мен қыздың шашпауын, сырға сақинасын, білезігін алдым, енді алқасын алайын. Сен мұналарды ұстада, жан-жаққа сақырап тұр. Қыздың күмістерін бұған ұстатып жатып. Қоңқай қисық құнжыңдап қабірден шыға бергені сол еді. Мола ішінен қыздың шыңғырған дауыс шығады. Қоңқай зәресі қалмай артына қараса, бет аузы қан-қан болып Қалиды артынан жан далбасалап қабірден шығып келе жатыр екен. Екеуі жан ұшырып моладан шыға қашып, артына қараса, о тоба, әлгі қыз кебінін сүйретіп моладан шығып келе жатқан көріпті. Жаңа ғана өлген кісі тірі адамды жемейді деп зекіп жатқан Қали қисық Қоңқайдың алдына түсіп алып, тапырақтап қашып барады. Өмірінде мұндай сұмдық көрмеген Қоңқай бір жығылып, бір тұрып, Қалидың артынан қалмауға тырысып, бар күшін салып, жан таласып ақ келеді. Артына қараудан қорқады, енді болмаса әлгі пәлекет желкесінен ала түсердей. Өмірінде бұлай қашып көрмеген екеуі қорымнан біраз ұзаған соң өкпелері өше құлады. Енді әлгі аруақ дәл қазір келіп бас салса да, әр қарай қашатын әл дәрмен қалмап еді екеуінде де. Қараш, сен кішкене жасырақсың ғой, жаңағы көріне ме? Деді қисық Қоңқай, жерде етпетінен жатқан күйі алқына сөйлеп. Ештеңе көрінбейді, құтылдық-ау дейім. Әруақ құтқармайды, біз құрыдық, бізді қайдан болса да тауып алады. Зарлама, найсап неме? Қазір сені өзім-ақ өлтіре салам. Өлтірсең өлтір, мына қыздың моласын қазып аруақтың тыныштығын алғаным үшін оның қарғысы 7 ұрпағыма кететін болды. Сорлы басым, сені залымды тыңдап нем бар еді? Жет атаңның аузын ұрайын, неме? Сен мына түріңмен жұрттың бәріне жайып саларсың. Өлгің кеп бара жатса, кел, қазірақ бауыздай салайын. Кәззап Қали қонышынан қанжарын суырып алып Қоңқайдың тамағына тақады. Шынымен-ақ мынау енді бірдеңе десе, қой бауыздағандай орып жібергелі тұр. Бұның қолынан келеді. Түнде қой қораға ұрлыққа түскенде бірдемде қойды бауыздап, көзілеспес жылдамдықпен бөлшектеп, қапқа салып көтеріп кеткенін көзімен көрген. Сондықтан да оны жұрт Кәззап Қали дейді. Осыны білетін қисық Қоңқай жым болды.
тіпті артынан қуып келе жатқан аруақ қорқынышты ма, әлде кеңірдегіне пышақ тақап тұрған қали қорқынышты ма, ажырата алмай қалды. Құдай ұрсын, ешкімге айтпайым, тезірек кетейікші бұл жерден. Тұр онда, сүйретілмей. Мен алқан ала алмадым. Тартып қалып ем, ана қыздың аузынан қан шашып, шыңғырып, басын көтеріп алды. Ақымнан қалай атып шыққанымды білмей қалдым. Не сұмдыққа тап болдық, өлген адам қалай тұрып кетті? Білмеймін. Білсем көр қазар едім. Мүмкін тіршілігінде домбырасымен үй қозғалтып, елге тыныштық бермеген пәле ана дүниеде де тыныш жатпаған сияқты ғой. Сұмдық болды ау, Қали, сұмдық болды. Ол енді бізді жердің тесігінен болса да тауып алады. Болды ей, жап аузыңды. Қазір ана өзен басына барып, жуынып, киімімізді қағып сілкіп, дым болмағандай қонысқа қайтамыз. Ешкім байқап қалмасын. Қамыс арасымен барып, үйдің өкпе тұсынан шығайық. Жарайды. Ай, бірақ мен осы түннен қалмайтын шығарым. Қисық қоңқа жыламсырай көбірлеп Қалидың соңына ерді. Ертесі таң азаннан бүкіл ауылды Дүрияның жеңгесінің шыңғырған дауысы оятты. Ол Дүрияны қарға бақсы қарайтын кезде тіктіріп, кейін ауырып жатқанда ешкіммен араластырмай жеке қамап ұстаған, өлген кезде сүйегін жуған киіз үйден атып шығып, шыңғырған күйі бет ауған жаққа безіп бара жатты. Ертемен тұрып кешегі жаназаға келген жұрттан жиналған 10 шақты ұсақ малды жайылымға шығармақ болып жатқан күйеуі Құбаш оны әрең қуып жетті. Не болды ей саған? Енді сені жын ұрайын деді ме? Ана үйде Дүрия тірі. Өй, енді саған да елес көріне бастаған ба? Қайдағы Дүрия? Біз оны кеше жерлеп қайтпадық па? Жоқ, ол тірі анау үйде. Әй, байғұсым, ай, саған да оңай емес, жақсы көретін қайын сіңілің еді ғой, қайтейік енді, тірі дейім. Әйелі қойыры болмаған соң Құбаш оны жұбатып, киіз үйге қарай жетектеп алып бармақшы еді, анау тырмысып аяғын баспады. Сосын әйелін үйіне кіргізіп жіберді, өзі киіз үйге келді. Есікті ашып кіріп келгенде жүрегі тоқтап қала жаздады. Шынымен-ақ Дүрия үйде төрдегі жиналған жүкке басын сүйіп, бұған қарап тірі отыр. Шашы ұйдығыстанып кеткен. Үстіне баяғыдан үнемі кереге басындағы ілулі тұратын шешесінен қалған ақ көйлекті киіп алыпты. Көйлектің өңіріне мойнынан қан тамшылап тұр. Құбаш өз көзіне өз сенбей қалшиып қатты да қалды. Әруақ дейін десе, көз алдындағы өзінің туған қарындасы, көз қарасы да қимыл әрекеті де сол тірі кездегісіндей. Аға, шошымаңыз, деді Дүрия бірінші болып тіл қатып. Мен тірімін. Сіздер мені тірідей жерлеп тастапсыздар. Тірідей? Иә, тірідей. Онда көрден қалай шықтың? Қазып алды. Қалай? Кім қазып алды? Өзім де білмеймін. Бір-екі адам өздері. Оларға не керек? Сенің тірі екеніңді қайдан біліпті? Білмеген соң келген сияқты. Іздер анам соқтырған күміс сақина білезіктерімді қоса көміп едіңіздер? Иә, дәуеше солай айтқан сияқты. Онда соны білетін біреулер болды ғой. Түнде келіп қабірді қазып, мойнымдағы алқаны шеше алмай, кездігімен қиып алмақ болып жатқанда пышағы кеңірдек тұсымда тырсылдап тұратын ісікті тіліп кеткен сияқты. Мен пышақ кіршетіп кіргенде селк етіп шошып ояндым. Есім кіре бастағанда алқымдағы ісікке жиналған сары сумен қан сыртқа атқақтап жатқанын сезіндім. Айнала тастай қараңғы, қорыққанымнан шыңғырып жібердім. Сол сәтте біреу тура қасымнан тұра қашты. Кім екенін байқадың ба? Жоқ, байқамадым. Әлгінің артынан жарыққа қарай ұмтылып, тырмысып далаға шықсам, екі адам безіп бара жатыр екен. Сосын қайтадан есімнен танып құлап бара жатқаным есімде. Үйге қалай келдің? Бір кезде есімді жисам, айдалада мола ішінде жатырмын. Ай сүттей жарық екен, бір жығылып, бір тұрып, таң бозында үйге жетіп құладым. Құбаш меңзең болып біраз тұрды. Енді не істеу керегін білмей дал болып тұр. Кешегі жаназа, жерлеу. Осылай тұрғанда сырттан оқыс дауысқа жиналып қалған адамдардың дауысы естілді. Құбаш қарындасына ләм-мим деместен сыртқа шықты. Қарағым, Құбаш, амансыңдар ма? Таң атпай шыңғырған қайсың? Аманбыз, ақсақал, аманбыз. Келіңіз шошынып қалыпты. Ештеңе сұрамаңыздар, кейін айтайын. Жарайды, аман болсаңдар болды, ана тәуіпті алдырып, дем салдырып алыңдар, шошынып қалған ғой. Құбаш жиналған жұртқа ештеңе айтпағаны, мына ауыл адамдар бірдемдақ Дүрия тіріліп, көрден шығып келіпті деп жар салады. Аяғымен емес, ауызымен жүретін қылый қайнар сияқтылар көрдеде тыныш жатпапты дер анық. Неде болса алдымен тәуіпті имамды шақырып, мұндай кезде не істеуге болатын білейін деген оймен Құбаш имамның үйіне беттеді.
Бірақ кеше көрші қоныстағы бір кісі қаза болып молда жаназа шығаруға сонда кеткен еді. Тәуіпке болған жағдайды айтып еді. Кеше оның тамырында тіршілік белгісі болған жоқ еді. Кейде адамдарда ондай болады. Тіпті 2-3 күнге дейін тамыры соқпай өлген адам сияқты жансыз жататындары болады. Дәм тұзы таусылмаса Тәңірдің бұйрығымен тіріліп кеткендердің де болғанын естігемін деп барып көзімен көрмекке жиналады. Құбаш болғанда көңілі тыныш таба қоймаған соң, қой не де болса қарға бақсыға да айтайын, ол да бір ырым сырымын жасар деп оны да құлақтандырады. Оқыс хабарды естігенде қарға бақсы орнынан ұшып тұрып, айттым қой, ол ана сайтанның құралы домбыраға әуес болып қарғысқа ұшыраған. Тіпті енді оны жерде қабылдамай шығарып тастап отыр. Оны тез ауылдан аластау керек, әйтпесе өлген аруақтың бәрін жер қабылдамайтын болады деп тез-тез жинала бастайды. Құбаш оған қарындасын біреулер қазып алған айта бастап еді. Қане, кім екен ол? Көрсете ала ма? Көрсетсін. Егер көрсете алмаса, ол ішіне енген сайтан ойлап тапқан қулығы ғана. Ол өзін жерде қабылдамайтынын білет, сондықтан өтірік айтып отыр деп бет қаратпады. Құбаш тіріліп келген қарындасын елден жасырып отыра алмасын білді де, Тәуіппен қарға бақсы келгенше ауылдың үлкендерін де шақырды. Білсін, ортаға салсын, байқұс қарындасының ары қарай өмір сүру үшін ақыластарын берсін деген еді. Дүрияны қараған Тәуіп тамағындағы кесел қатты асқынып, тынысы тарылып, демаламағандықтан есінен танып, қалың ұйқыға түскен сияқты. Бұл кезде тамыр соғысы тым әлсіз болады, кейде соқпай тұрғандай болады. Жемсауына пышағы ұшы тигенде дене тітіркеніп оянып кеткен. Оның үстіне жемсауға жиналып, тыныс алу жолын жауып тұрған сары су мен іріңді қан пышақ тигенде жарылып, тынысы ашылған. Содан соң есін жиған болу керек деді. Бірақ қарға бақсы бұған мүлде қарсы шықты. Оның көрден шығып қалғанына тамағындағы кеселдің еш қатысы жоқ. Жер қабыл алмады, тірлігінде сайтанмен жымдас болған күнәқарды. Мен сендерге айттым, домбыраны қолға алмасын деп. Ол осы сайтанның құралын қолға алған кезде бүкіл үй шайқалатын көрдіңдер ғой. Ой, пырмай, осы қазақта қолына домбыра алған осы қыз ғана ма екен? Екі үйдің бірінде домбыра бар. Сонда бәріміз сайтанбыз ба? Не сандырақ мынауың? Ақсақалдар көзі қып-қызыл болып ентелеп отырған қарға бақсыны басып тастамақ болып еді. Ол одан әрі екіленді. Сандырақ емес, бұл айтқарым, мен жет атамнан келе жатқан бақсымын. Кімге жын қонған, кімді сайтан айналдырған жақсы білем. Менің аталарым анау Пәкістанда оқып, сиқырдың сырын біліп келген адамдар. Сенің Пәкістаныңда домбыра бар ма екен? Әлде әлгі кітабыңда домбыра сиқырдың құрал деп жазылып па? Жоқ, ондай жазу жоқ. Бірақ бәріңнің үйінде домбыра бар. Ойнаған кездеріңде үйлерің селкілдеп, түңліктерің желпілдей ме? Жоқ. Ал егер бұл қыздың сайтаны болмаса, бұны кім жасап тұр сонда? Ақсақалдар сөзге тосылып ойланып қалды. Мұны байқаған қарға бақсы бастырмалатып олардың үрейін алды. Бұл сайтан қаққан деген адамнан адамға өтетін қауіпті дерт. Ертең бала шағаларың өстіп, шалық тиіп, ауырып, жынданып кетуі мүмкін. Ауылды сайтан жайлап алса, өлгендеріңді жер қабылдамай осылай сыртқа шығарып тастайтын болады. Он адамдар қазып алды деп отыр ғой. Қазып алған адамды көріп пе? Көрсетсін мына адам деп. Қараңғыда қайдан танысын, тек шырамытпаса. Осылай Дүриенің қайда тірілуі ауылды екіге бөлген үлкен дауға ұласты. Күнтөбеге көтерілген ақыры қарға бақсы жағын шыққандар саны көбейіп, жерде қабыл алмаған қызды енді не істеуіміз керек дегенге келіп тірелді. Қарға бақсы бұл тірі адам сияқты көрініп отырғанымен, ішіндегі өлген Дүрияның тәніне еніп алған сайтан, сондықтан оны өлтіріп, жерге күміс қазықпен қағып тастауымыз керек. Сонда оның кесірі өзгемізге тимейтін болады. Бұған не дейсіңдер, деді лепіріп. Бағанадан бері мына жұрттың шуылдасып жатқан бақылап үндемей отырған Кәззап Қали: дұрыс айтасыз. Бала шағамызға саталы тибей тұрғанда көзін құртайық, деді дауысы гүр етіп. Ол жаңа қабірді қазғандарды қыз шырамытуы мүмкін дегенде іш жиып қалып еді. Қыз шынында да есіне түсіріп мұны көрсетер болса, жұрт мына қызды емес, қабірді қорлаған үшін өзін найзаға шаншитынын жақсы біледі. Қали ек қағып еді, қисық қоңқайды: Иә, қыздың қабірді біреулер қазды дегені өтірік. Біздің қоныста ондай оңбағандыққа бара алатын кім бар? Сұмдық қой бұл. Ауылды жаманатты қылып деп одан әрі өрбіте түсті. Бірақ ауылдың ақсақалдары қызды өлтіруге бермеді. Не десеңдер одыңдер, біз тірі адамды көріп отырмыз. Жазығы анықталмай жазалау қазақтың салтында жоқ. Билер шешсін. Кісі қанын ақақ мойындарыңа жүктемеңдер. Одан да баланы Тәуіпке беріңдер. Емдесін қандайда басқа шалық қаққан байқалса, қарға бақсы қарар деп түйді.
Жоқ, біз бұл сайтан соққан қыздың ауыл ішінде қалғанын қаламаймыз. Қарға бақсы елден сыр жерде үй тігіп қарап, жазылғанда елге әкеліп қоссын, деді Кәззап Қали оны ауылдан алысырақ жібергісі келіп. Бұл шешім қарға бақсыға да ұнай кетті. Жарайды, онда алып жүріңдер, деді. Жұрт қаумалап қызды баяғы Дүрияны 40 күн азапқа салған жеке шатырға қарай алып жүргенде Дүрия шыдамады. Ақсақалдар, ағатайлар, мені онда жібермеңдер, менің еш жазығым жоқ, ол жерде мені өлтіреді ғой, деп сытылып шығып, тәлтіректеп қашпақ болып еді. Қарға бақсы аяғының астында жатқан қозының басындай тасты алып қашып бара жатқан Дүрияның ізінен жіберіп қалды. Тас тура шүйдесіне тигенде қыз мұрттай ұшты. Ол жалдалбасалап қайта тұрып, қайтадан жұртқа қарай бір-екі аттап еді. Кәззап Қали лақтырған тас дәл қақ шекеден тиді. Айттым ғой сендерге, ол адам болмайды, оның ішіне сайтан кіріп алған, оны өлтіру керек, деді қарға бақсы. Бірақ басқа ешкім тас лақтырмады. Онсыз да азап шегіп жатқан қызға тас атуға ешкімнің әбдісі жетпеді. Бауыры құбаш жүгіріп барып қарындасының басын құшақтап еңіреп жылап жіберді. Бірақ кеш еді. Шүйдеден тиген тас бас сүйегін жарып жіберіпті. Дүрия екінші рет қайтыс болды. Бірақ бұл жолы кісі қолынан. Оған жаназа шығарылған жоқ. Ағайындар кешегі өзінің қабіріне апарып қайта жерледі. Қарға бақсы айтқандай күміс қазықта қағылмады. Тек көп ұзамай байқұс қисық қоңқай жынданып кетті. Жұртқа Қали Кәззап екеуінің қабірді қалай қазғанын айтудан жалықпайтын, бірақ оны жұрт жындының сөзі деп қабылдады. Мына әңгімеден кейін Құрманғазы Алқаның неліктен қонысқа барсам таспен атып өлтіреді деген сөзінің сырын ұқты. Ауылдарыңда домбыра ұстаған қызды тірідей көму салтқа айналған ба? Сарыарқаның сардаласында түзбөрісіндей жортқан тіршілігімде кіндігінен туған баласын тірідей көмгенді көрмеппін де, естімеппін де. Мен айтып отырсыз ба? Алдымен Дүрия, енді сен. Иә, менің де тірідей көмілгенімді жұрт естігенде болар екен. Құрманғазы қолына домбырасын алып, мынау ұшы қиыр жоқ даланы ғажап сазға бөліп бір күй төкті. Күй өкініш пен өксікке толы еді. Бұрын ешқашан, еш жерде ешкім естімеген күй. Анау қайнардың тереңінен шым-шымдап шығып жатқан бұлақтың суындай мөлдір неткен. Адамның жан дүниесін тебірентіп, жүрегін қозғап, тамағыңа өксік болып тығылатын бұл күйді бүкіл қазақ әлі талай ғасыр тыңдайтын Құрманғазы бұл сәтте білген жоқ. Қос шектен шыққан зардың ішінде тек түрмеден қашқан Құрманғазының өз өмірі ғана емес, Дүрия мен Алқа сияқты мұңлықтардың да қасіретті тағдыры жатыр еді. Жалғасы бар. Оқыған Қуат Ахметжан.